Ал қазір елдегі қаржылық жағдайға байланысты студия қонағын тікелей эфирде студия шақырып отырмыз. Сейіт Керімқұлов, қош келдіңіз. Сейіт Мырза, мына жаңа экономикалық саясат ең алдымен еліміздің экспорттық әлеуетін көтермек. Сіз мысалы сыртқа шығатын нақты қандай шикізат пен өнімдерді санамалап айтып берер едіңіз? Бұл ретте біздің еліміз әлемдік қаржылық экономикалық жүйесіне өзінің өнімдері, минерал ресурстар мен мұнай, газ, алюминий, мыс мен әлемге танымал белгілі. Бұл ретте бұл экспорттық товарлар бізге елімізге өте қомақты шетел валютасын енгізеді. Қобалжымаңыз, қобалжымаңыз, айта беріңіз. Сейіт Мырза, мына көрші мемлекеттердің валюта нарығы, қаржы секторы қатты өзгерістерге ұшырап жатыр. Мысалы, юань мен рубльді меңзеп отырмыз. Біздің үкіметтің шешімі өз нарығымызды қорғау үшін қаншалықты маңызды? Бұл ретте шетел біздің экспорттық товар өнімдерімізбен сауда саттықта болатын Еуроодақ, Ресей, Қытай елдері өз валюталарын девальвацияға, яғни құнсыздандырып алды. Атап айтсақ, Еуроодақ 20%-ға, Ресей 100%-ға жуық, Қытай 4%-ға. Бұл ретте біздің теңгеміз, біздің ең бірінші біздің ұлттық валютамыз, ұлттық товарымыз. Сондықтан біз өзіміз товарымызды солардың сәйкесінше ұстап тұрмау бұл әрине қиын болатын. Сондықтан мынау жаңа экономикалық саясат барысында теңгеміз жөнінде біздің қабылдаған шешімдеріміз меніңше өте орынды. Сейіт Мырза, сіз жақсы білесіз, мына теңге еркін айналымға көшкен соң қазір ұлттық банк пен үкімет бірігіп 1 миллион теңгеге дейінгі депозитті қайтадан есептеп шықпақ. Бұл әрине президенттің тапсырмасы. Ал қайта есептеу қарапайым халық үшін қаншалықты маңызды? Әрине, бұл ретте ақшаның девальвацияға ұшырау барысында барлығы әрине ұта бермейді. Соның ішінде өзінің ұтылысқа болатын бұл үй шаруашылығы, отбасы, яғни тұрғындар, салымдар, жеке тұлғалар, солар немесе еңбекақыға отырған азаматтар, олар әрине жағдайлары төмендейді. Ал үкіметтің қабылдаған шешімдері солардың жағдайларын әрине көтеру мақсатында, оларды қорғау, бәсекелі әлемдік жаһандық рынктан қорғау мақсатында жүргізілмек. Жақсы, түсінікті. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде бізбен сұхбаттасқан экономист Сейіт Керімқұлов болатын. Рахмет.